Интернет желісінде маған Аққұштап Бақтыкереева «Менің таңдауым» атты өлең шумағы қатты ұнап қалды. Соны оқып берейін, иә. Әзірге жаттап алған жоқпын, бірақ болашақта міндетті түрде жаттап алармын. Ал кеттік. «Менің таңдауым». Ақ сөйлеп, адал күлетіндермен, шындықты жақтап жүретіндермен, сыйластық сырын білетіндермен танысқым келеді менің. Жаманға жағынбайтындармен, жоқтықта тарылмайтындармен, арманнан арылмайтындармен табысқым келеді менің. Жанары мөлдірегендермен, жүрегі елжірегендермен, үмітке сендіре білгендермен достасқым келеді менің. Мұң қайғы жеңбейтіндермен, өсекке сенбейтіндермен, наданға ермейтіндермен бас қосқым келеді менің. Керемет өлең, иә, керемет өлең. Маған қатты ұнады.